Ассаламу алейкум, қадырмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдодармада Айгүл Жумашқызы. Бүгін Талдықорғанда ауыл шаруашылық өнімдерінің күзгі жәрмеңкесі өтті. Халық игілігі үшін ұйымдастырылған бұл шара облыс тұрғындарына нарықтағы бағадан 15%-ға төмен сатылды. Өңіріміздің балғын өнімдері жұртшылық назарына ұсынылды. Астатөк молшылықта өткізілген қоңыр күздің берекелі шарасына облыс әкімі Амандыға басылу қатысты. Это вся мясная. Вот смотрите, какой хороший кусок. Вот здесь вот только это, остальное все мякоть. Екіжалпыстонна жәрменкеге жетсі өңірінің елі түрлі азықтілігі өнім әкелінді. Стөнімдері көз арбайды. Әсіресе көкенспен жеміс жидек саудасы қызды. Жаз жайлауда семірген мал етімен балға сұраныс көп. Жұрт қап-қапы өнім алып, қысқамына кірескен. Қапшағайдың жуасын алдым. Килограммы 60 теңгеден екен. Ал біз жанымыздағы магазиннен 150-ден аламыз. Өте бізге тиімді. Нарынқолдың етін алдым. Қандай жақсы. 1800-ден екен килограммы. А біз 2000-нан жоғары коммунальный рынктан аламыз 7 сайын. Бұл бізге пенсионерлерге өте тиімді екен. Еттердің бағалары кейбір жерде арзан екен. 1800-ден. Соған кішкене неттім. Риза болдым еттің бағасы арзанырақ. Балық міне, алдық міне. Облыстың 17 ауданы мен 3 қаласынан ат арылтып келген шаруалар өз өнімдерін сөрелерге жайып салды. Сатушылар да алып келген өнімінің тез өткеніне риза. Мәселен, Сархан ауданынан келген Гауһар Жанғарашова мұндай жәрмеңкеге алғаш қатысу емес. 42 айында Нұрсұлтан Алматы қаласында өткен Алматы облысының ауыл шаруашылық күзгі жәрмеңкесінде де болған. Жылда осы жәрмеңкеге келеміз. Әрдайым өткенде Алматыға да бардық, оның алдында Астанаға да бардық. Өз шаруашылығымыздың өндірісін сатып жатырмыз. Сиыр бағасы да жақсы, базар бағасынан төмен. Сиыр етінің бағасы 1900-ден. Айнала. Бәрін қосып айналдырып. Жылқынікі 2,5-нан екен. Талдықорған қаласында өтіп жатқан жәрмеңкеге Жамбыл ауданынан келіп тұрмыз. Жамбыл ауданынан бірінші Талдықорғанға келіп тұрмын. Ярмарка жақсы өтіп жатыр. Халықтың көңілінен бағалар шығып тұр деп ойлаймын. Өзіміздің өнімдер бәрі де. Енді нандай жағдайларға қарамастан, халықтар өздерінің көңілдерінен шыққанымызды риза болып тұрмын. Это новая продукция. Да, новая продукция. Кеше заводтан шығарып алдық, бүгін реализовать етті. Енді арқабай бізде масла завод бар. Өзінің продукциясын алып келді. Молочная продукция, сыры. Сметана. Мына жерде ауылдың сүтін алып келдік. Сары майын ірімшігін алып келдік. Ол өтіп кетті. Жәрмеңкеге арнай келген облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы баға тұрақтылығына баса мән берді. Сатылымдағы тауарларды аралап көрді. Өнімдердің сапасына көңілі толды. Самое главное, чтобы люди продукты получили. Арзан бағамен. Түсіндер ме? Әкеліп. Я вижу вот такой спрос. Ана жақтан келе жатқанда анау кольцодан бастап, слушай, машиналар тұр, адамдар нелермен, авоськылармен, сеткілермен бәрі идут, багажник складывают, назад идут, слушай. Поэтому нужен этот, мынау керек зат. Жақсы ма? Ертең суық болып кетеді, басқа не болады. Поэтому давай следующий аптаға дайындалыңдар тағы да. Жақсы ма? Айта кетсек, бұл Алматы облысының өткізіп отырған ауыл шаруашылығы өнімдерінің 3-ші жәрмеңкесі. 5-6 қыркүйек күндері Нұрсұлтанда, ал қазанның 10 күні Алматы қаласында өткізілді. Жалпы ұйымдастырушылар мұндай жәрмеңке тек қала тұрғындарына ғана емес, сондай-ақ шаруалардың өзіне де тиімді дейді. Талдықорған қаласынан 10-15% баға төмен. Ауыл шаруашылық бізде шаруа қожалықтар өте риза. Неге десеңіздер, сауда саттық орындарында арендасын төлеу керек. Бұл жерде бәрі тегін орын. Бүгінгі күні Талдықорған қаласына 260 тонна өнім алып келіп, өтіп жатыр. Келесі аптада сенбі күні осы арада тағы да бір үлкен жәрмеңке өткіземіз. Елдана Серікбайқызы, Жаслан Шынгенже, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Қайта түлеген ауданы, жаңғырған тіршілік. Райымбек ауданы 2018 жылдың сәуір айында, яғни 21 жылдан кейін қайта аудан мәртебесін иеленді.
Ақтүйенің қарны жарылып, Нарынқолдық ағайын ақша шуын шашып қуанышқа кенелді. Міне содан бері 2,5 жыл өтіпті. Кезінде жұмыссыздық жайлап, ауылдағылар қалаға қотырыла көшіп, елдің еңсесі түскен рас. Ал Аспантаудың аясын ен жайлаған елдің бүгінгі жағдайы қалай. Шекарала аймақтағы ағайынмен тілшіміз Құрманжан Қасымжанұлы тілдесіп қайтты. Нарынқол аудан боп қайта құрылмай тұрғанда ауыл елдің сиқы бүгінгіден мүлде бөтен еді. Тұрғындар қалаға қотарыла көшіп, елді мекеннің жартысы қаңырап бос қалған. Көне тамдармен ескірген көшелерге қарап, көңілге әлдеқандай кірбің ұялайтын. Қайта түлеген соңғы 2,5 жылдан бері аспантаулық ағайынның жүзіне шаттық ұялады. Өшкендері жанды. Елді мекендердің күре тамыры бүлкіл қағып, бойына қан жүгірді. Жаңа құрылыстар жарыса бой көтеріп, қазғатар осында еңселі тұрғын үйлер салынды. Сөйтіп, аудан орталығы бүгінде кісі танымастай көрікті келбетке еніп келеді. Нарынқол нар тұлғалы азаматтарымен, аспанмен тілдескен алыптау ғажап табиғатымен, дүркіреп өскен төрт түлігімен, дәмі таңдайдан кетпес тәтті картобымен, көпке танымал қойнауы құтқа толған киелі мекен. Сөзді аудан мәртебесін алған шақтан бастасақ, кешегі ескірген жұрт еңсесі түскен ел бүгінде шыт жаңа бейнеге енген. Ағаш көркі жапырақ демекші, ауыл көркі еңселі құрылыс пен жарқыраған шамы келістік көшесі емес пе. Алғаш аудан келе сала 6 айға жетпей тың жерден дәл 20 еңселі үй салынып пайдалануға берілді. Оған жас мамандар жайғасты. Артынша Алешала 83 коммуналдық тұрғын үйдің құрылысы басталды. Бүгінде 4 бірдей мердігер құрылыс жұмыстарын қызу жүргізіп жатыр. Жолы төселіп, кар жүйесі тартылып, ауыз суы мен жарыға, аула қоршауына дейін түгел қоршалып, абаттандыру жұмыстары да жасалып берілмек. Бүгінгі таңда мына өздеріңіз көріп отқандай, құны 2 миллиард 878 миллион теңгені құрайтын 83 коммуналдық тұрғын үйдің құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Графиктен ешқандай ауытқымай, жоспарланған межеде аяқтап ел игілігіне ұсынамыз деген ойдамыз. Алыстан көркі көз тартатын бұл үйлерге әлі баспаналы бола қоймаған аудандағы мамандар және құқық қорғау саласының қызметкерлері, сондай-ақ үй кезегінде тұрған мұқтаж жандар тақым қысып отыр. Тез бітсе дейді, солар жайғаспақ. Ал алғашқы лекте, яғни қарашаның ортасында кілті табыс етілетін 33 үйдің бірі жергілікті полиция бөлімінің басшысы Айбар Ишеевке бұйырғалы тұр. Ауласы ат жаптырым, іші 70-80 және 90 шаршы метрге дейін жететін бұл баспаналар Айбар сияқты талайлаған Нарынқолдық ағайынның қуанышын еселері анық. 2019 жылы өзіміздің туған жерімізге қызмет атқарайық деп ауысып келген болатынбыз. Басымызда жаңа 3 жылым бар, үй жоқ болғаны енесіп есепке кезекке тұрдық. Алла қаласа қазіргі уақытта осы үйді аламыз деген үміттеміз. Өткен жылы 90 айынан бастап Нарынқолда бой көтеріп жатқан тағы бір ірі нысан дене шынықтыру және сауықтыру кешені. Шеткер аймақта салынып жатқанмен облыста теңдесі аз санаулы құрылыстардың сапында. Бұл спорт кешенінің жалпы ішкі көлемі 4000 шаршы метрге жуықтайды. Мына мен тұрған ішіндегі ең үлкен блокқа баскетбол, волейбол, стол теннисі және шағын футбол алаңдары орналасады. Осы ең үлкен блоктың бір өзінің көлемі 1500 шаршы метрді құрайды. Спорт кешенінің жалпы аумағы 4 гектар. Сыртта үлкен футбол мен 6 жолақты жаяу жүгіру, сондай-ақ үлкен теннис пен волейбол, баскетбол алаңдары тағы қосымша салынады. Ал іште жастар үшін күрес пен бокстан бастап 9-құмалаққа дейін 20-дан аса секциялар ашылмақ. Қысқасы бұл нысанда Нарынқолдық 300 бала бір уақытта өздері қалаған спорт түрімен емін-еркін айналыса алады. Пайдалануға берілетін мерзімі де алыс емес. Сауықтыру кешені 4 блоктан тұрады. Бірінші блок 3 этажда, екінші В блогы 2 этажда, боксерский залдары бар, астында жаңа асхана. Сосын біз бұл жерде 2 спорт кіші спорт залы мен үлкен спорт залы бар. Биыл бұйыртса енді 2020 жылы 90 айының 16 күні бітіріп береміз деген пландамыз. Бұған қоса биыл Нарынқолда ішкі істер бөлімінің қосалқы ғимараты салынды. Яғни уақытша ұстау изоляторы мен нысан ату залының құрылысы да соңына жетті. Сонымен қатар ұлттық қауіпсіздік комитетінің кеңсесі күрделі жөндеуден өтіп пайдалануға берілді. Одан бөлек мына тұрған 4 үй осы аудандық ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлеріне арнайы салынған қызметтік 4 үй. Мұның жобаның құны 86 миллион теңге. 2020 жылы көктемде басталып, бүгінгі таңда толығымен құрылыс жұмыстары аяқталып, қазір
кілтін тапсыруға дайындап отырмыз. Сонымен қатар қарама-қарсы бетте тұрған екі этажды ғимарат, аудандық прокуратура ғимараты, бұл да 2020 жылы май айында жұмысы, құрылыс жұмыстары басталынған болатын. Жобаның құны 255 миллион теңге. Бүгінгі таңда құрылыс жұмыстары толығымен аяқталып, қазір ел игілігіне қызмет жасап жатыр. Тағы бір тыңнан бой көтерген нысан халыққа қызмет көрсету орталығы. Қос қабатты нысан 1088 шаршы метрді құрайды. 262 миллион теңге қаржы жұмсалып, өткен жылы маусым айында басталған құрылысы бүгінде толықтай аяқталды. Ал көршілес салық комитетінің қос қабатты нысаны да күрделі жөндеуден өтіп, қыркүйек айынан бастап пайдалануға берілді. Өткен жылы ел игілігіне берілген сервистік әкімдік ғимараты да Нарынқолдағы айтулы нысандардың бірі тыңнан салынды. Мұнда аудандық жер қатынастары, құрылыс, архитектура, ауыл шаруашылығы, әлеуметтік бағдарламалар бөлімі сияқты жеті бірдей мекеме мамандары бір орталықтан тұрғындар қажетін қанағаттандырып отыр. Әрі электронды кілт ашу мен өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы да тоқтаусыз жұмыс істейді. Осы орайда бір айта кетері қайта түлеген ауданға 2000-ға жуық азамат қайта оралды. Елге ел қосылып, құтты жердің берекесі тасып келеді. Әне сондай туған жерге ту тіккісі келген жас мамандардың бірі Еламан Аманбеков. Алматыдан оқуын тәмамдаған тұста туған өлкесі аудан мәртебесін алды. Сөйтіп еш ойланбастан ауылға бірден ат басын бұрды. Алматы қаласында өзім 2017 жылы байланыс техник мамандығының бойынша бітіріп шықтым. 2018 жылы ауданымыз жаңа құрылған кезде ауданымызға өз елімізге қызмет етуге келдік. Ауданымызға келгелі 2019 жылдың басынан сервистік әкімдік іске қосылды. Сол жақта жұмысымыз жалғастырып жатырмыз. Болашақта өзіміздің ауданымызға кішігірім болса да өзіміздің үлесімізді қосып, дәрежемізді көтеруге дайынбыз. Ауданда 6000-нан аса оқушы бар. Биыл 3 мектеп, яғни Текестегі 1200 орындық және Талас пен Текестік ауылдарындағы 640 орындық қос мектеп күрделі жөндеуден өтті. Саржаз бен Сарбастау ауылдарындағы қос бірдей балабақша да қайта жаңғырды. Ал алдағы жоспарда Тұзкөл, Көмірші және Көкбел ауылдарындағы білім шаңырақтары күрделі жөндеуден өтіп, Қарасаздағы өнер мектебінің қабырғасы қайта қаланбақ. Бұған қоса, Жалпынау аудан орталығы Нарынқолдың ішінде жас мамандардың келуімен балалардың саны өсіп келе жатыр. 140 орындықты балабақшаны салуды жоспарлап отырмыз. Оған бүгінгі таңда құжаттарын әзірлеудеміз. Күні кеше ауылдықтар қалаға үдіре көшіп, аулалар ашық шашық қалып еді. Қараусыз қалған қарашаңырақтардың қоршаулары бұзылып, кейбір иесіз үйлер мал қораға айналған. Ал бүгінде Нарынқол көшелерінің көркі бөтен. Жол бойлары қыздың жиған жүгіндей ретке келді. Қоршау былай тұрсын, көше шамдары да қойылған. Ауыл ішіндегі 54 шақырымдық қара жолға асфальт төселді. Көлік саны көбейіп, жол айрықтарға жаяу жүргіншілер жолағы сызылды. Тіпті мынадай үңірейіп бос қалған көп қабатты тұрғын үйлер қайта қалыпқа енді. Қабырғалары сыланып, ауласы абаттанып, тіршілік қайта түледі. 85 жылдан бері осы этажда тұрамын. Халықтар көшіп кетті, қаңғырап қалды, бұзылды деген сияқты. Ал енді міне аудан келгелі бері бәрін ремонттап жатыр, терезе есіктерін салып жатыр, мына тротуарларды жүргізіп жатыр. Көңіл күйіміз жақсы. Облыстың әкіміне рахмет айтам. Биыл Нарынқолда 6044 гектар алқапқа картоп егілді. Сөйтіп жергілікті брендтен 120 мың тоннадан аса өнім алынды. Естеріңізге салсақ, 2 жыл бұрын Голландиядан сапалы картоп тұқым әкелініп, шаруалар кірісі еселенген еді. Түйінде айтқанда, Нарынқолға аудан мәртебесінің қайта оралуынан бастап, атқарылған ауқымды шаруаларының бәрінде аймақ басшысы Амандық Баталовтың жеке қолтаңбасы бар. Сондықтан да ауылдағы аңқылдаған ағайынның көреген көшбасшыға алғыстан басқа айтары жоқ. Үлкен рахмет айтам. Амандық Ғаппасұлы, облыс әкіміне. Сол кісінің тікелей бақылауыменен осы істің бәрі жүргізіліп жатыр ғой деп ойлаймын. Жастар, өздеріңнің достарыңды, құрбы құрдастарыңды ауылға шақырыңдар. Ауыл көркейеді, әлі өседі, қалаға айналады. Бәленбай гектар аймақты тағы да қамтыған құрылыстар түседі деген мақсат қойып отыр. Осы мақсатқа біз қол ұшын берейік. Ел боп, жұрт боп көгерейік, өсейік. Сенім болсын, ең негізгі сенім. Біз Райымбек ауданына жасаған бір күндік іс сапарымызды дәл осы арада түйіндедік. Бұл күненкейсе шамдары самаладай жарқырап, алыстан көзді арбап тұрған Нарынқолға кіреберіс қақпа. Әрине, бұрын бұлай емес еді. Ал ауылдағы ағайынның көңіл сарайы да дәл осы жарық шамдардай жарқырап, ертеңгі жарқын болашаққа деген сенімдері де күн санап артып келеді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы.
Жанұя орталығында қоғамдық қабылдау өтті. Аз қамтылған және көп балалы отбасылардың мәселесін облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов тыңдады. Кездесуге бұл жолы 20-дан аса азамат келіпті. Басым бөлігінің күйттігені баспана мәселесі. Жауаптылар жол сілтеді, мемлекеттік бағдарламаның мән жайын кезекке тұру міндетті екенін түсіндірді. Жалпы мұндай азаматтарды қабылдау аз қамтылған және көп балалы отбасыларға арналған жанұя орталығында жиі ұйымдастырылады. Сұраныс бойынша жауапты мамандарды шақырамыз дейді мұндағылар. Жыл басынан ашылған орталық талай жанның мәселесін шешуге сеп болды. Поэтому многие мамы знают про нас. Сондықтан көптеген аналар біздің орталық жайлы білет, көмек сұрап келет. Біз оларға психологиялық қолдау көрсетіп, заң жүзінде кеңес береміз. Тіпті жұмыссыз қалғандар үшін бізде тегін 7 түрлі курс бар. Мәселен, программист, бетерлеуші, аспаз, тігінші сынды мамандықтарды оқытып, үйретеміз. Заманауи технологиялар жаңа жеңістер бастамасы. Жас маман жобасын іске асыру мақсатында аспаздық біліктілігі бойынша халықаралық деңгейде талап етілетін мамандарды даярлайтын колледжде World Skills құзыреттілігі орталығы ашылды. Яғни Алматы қаласындағы облыстық инновациялық колледжде елімізде жоқ соңғы үлгідегі техникалармен толықты. Енді ондағы аспаз студенттер қай ұлт тағамы болмасын еш қиындықсыз заманауи түрде әзірлей алады. Инновациялық технологиялар колледжіндегі World Skills құзыреттілік орталығы заманауи құралдармен жабдықталған. Швеция лицензиясы мен Италияда жасалған. Қазақстанда теңдесі жоқ соңғы үлгідегі техника есептеледі. Мұнда колледжді оқитын аспаз мамандығы бойынша студенттерге елдегі ең үздік бас аспаздар практикалық сабақ береді. Асүй осы колледжде оқып жатқан студенттерге арналған. Бұл жерден білім алғандар еліміздегі ең мықты аспаз болып шығады деп айталамын. Себебі мұнда соңғы үлгідегі құрал жабдықтар бар. Сонымен қатар санитарлық нормалар мен заманауи тағамдарды толықпен меңгеріп шығады. Мен өзім осы мамандыққа повар мамандығына қызыққаннан түстім, аспаздық мамандығы болған соң. Өзіме тамақ жасаған, қолмен жасап көрген өзіме ұнайды. Енді біздің колледж осындай қымбат тұратын осындай оборудованиелер кепті. Өте қуаныштым, өйткені бұлар енді мировой уровень болып саналады. Біз осы оқуды бітірген соң осындай оборудованиялармен тәжірибе алып, уже ресторандарға кіре аламын. Алматы облысының қызмет көрсету және тамақтану саласындағы инновациялық технологиялар колледжі 5 мамандық бойынша оқытады. Мұндағы әрі студент практикалық сабақтар арқылы тәжірибе жинап, әрі еңбек үшін жалақы алады. Мәселен, тігіншілер жеке ақылы түрде тапсырыста қабылдайды. Осылайша студенттердің жұмысқа деген қызығушылығы арта түседі дейді білімгерлер. Бұл маман таңдаған себебін көмектеседі. Америкада қажерде жүрсек те табысында өзім ақшам табуға болады. Қарай жұмыс істегенде бір ай жүріп 80,000 табамыз. Ал бір костюм шалбарды алып тіккен кезде 3 күн 4 күнде ең аз дегенде 40,000 табамыз 3 күнде. Алматы қаласындағы облыстық инновациялық колледжінен World Skills құзыреттілік орталығын ашу үшін республикалық бюджеттен 370 миллион теңге бөлініпті. Ерекшеліктері аз емес. Қарапайым қысқа толқынды пеш орнына тағам жылытатын шамдар қолданылады. Бас аспаздың айтуынша мұндағы құрылғылармен 8,000 адамға дейін тамақ әзірлеп қызмет көрсетуге болады. Сондай-ақ колледж білімгерлеріне еліміздің қызмет көрсету саласындағы ең үздік мамандар білім береді. Аспаз бойынша жақында национал жаңа ұлттық чемпионатты жеңдік. СНГ бойынша жаңа алтын медаль алдық. Бүгін сол Шанхайға дайындалып жатырмыз 21 жылға. Ол жақта да жоғары деңгейді көрсетеді деп сенеміз. 2 жылда бүгінгі мынау жабдық құралмен біз осы шетелге барып Мишлен жұлдызында алуға дайынбыз. Сондықтан ең бірінші осы балаларға сапалы білім беру и жақсы мамандық игеріп алуға тырысып жатырмыз. Бағдарламаны республика көлемінде республиканың қолдауымен келесі жылда жалғастырамыз. Келесі жылға жоспарда бізде 6 колледж тұр. Республикалық бюджеттен 2 миллиардқа жуық ақша жоспарланып отыр. Әрине, бұл ең біріншіден біздің жас мамандарымыздың халықаралық деңгейде өсіп қалыптасуына өте үлкен үлес қосады. Жалпы Алматы облысындағы 5 бірдей колледжге жас маман бағдарламасы бойынша 1,6 миллиард теңге бөлінген. Бұл өз кезегінде жас мамандардың шеберлігін ұштай түсу үшін қолға алынған жоба дейді мамандар. Рахат Рахымжанов, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы.
Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапханада «Орақты батыр» кітабының тұсаукесері өтті. Туынды батырдың туғанына 600 жыл толуына орай жарық көрген. Қазақ хандығының нығаю жолында ерлік көрсеткен тұлға. Кітапты Жетісу телеарнасының бас директоры Серік Әбікенұлы мен журналист Күлжан Қызайбай құрастырған 200 данамен жарық көрді. Орақты Әлшағырұлының болмысын танытып, ерлігі баяндалған тарихи шығарма ұрпаққа мұра болып қалмақ. Мұны батыр баба тамырынан тарағандар мақтан етеді. Орақты батыр Әлшағырұлын алған кітаптың тұсаукесері өтті. Оған жан-жақтан, сырдың бойынан, шудың бойынан, Астанадан ағайын бауырлардың бәрі кеп, соған куәгер болып жатыр. Мен өзім Орақты батырдың 17-ші ұрпағымын. Сондықтан елге жұртқа ұрпағы болғандықтан ұрпақтық ризашылығымызды білдіріп, ұрпақтарының тараған бұтақтарының атынан шексіз алғысымызды айтамыз. Бекен Римов атындағы облыстық драма театрында «Орақты батыр» спектаклінің премьерасы өтті. Пьеса авторы Серік Сарыбай, режиссері Ерлан Кәрібаев. Шығарма қазақ ауыз әдебиеті жыр дастандарында кеңінен сипатталған. «Орақты батыр» Әлшағырұлының 600 жылдығына арналып қойылыпты. Театрға келген көрермен режиссердің сахналық шешімдеріне сүйсініп риза болып қайтты. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Қойылым ел айырылған Әбілқайыр мен Жәнібек керей сұлтандардың ортасына жүк түскен 15-ші ғасырды қамтыған. Мұнда махаббат та өрлік те, ұлтты тұтастырар жігерлі сөз де бар. Орақты батыр мен Әбілқайыр ханның қарындасы арасындағы аңызға айналған сүйіспеншілік ғажап сипатталған. Айтқанына көнбеген тізеге шыдамай бұлғынған сұлтандары мен қазақ руларына ызалы Әбілқайыр хан Әлшағыр баласына қарындасын бермей басын алады. Бұл тұста режиссер бірнеше оңтайлы шешім қабылдаған. Біріншіден Аққозының өлімін әсіре сипаттамай, найза арқылы көрсеткен. Екіншісі қиын қыстауда Жансебілге түскен ел мен ердің ызасын жаралы жолбарыстай батырдың күркіреген үнімен берген. Орақты Әлшағырұлы Шайбанилерден бөлінген керей Жәнібек сұлтандар шу бойына орда құрғанда ел қалғаны болған батыр. Есенберлиннің көшпенділерінде жалғыз көзді батыр деп сипатталған. Сүйінбай ақынның леден ары өтейін, жалайырға жетейін. Ақ көбікті өлтірген орақты батыр сонда бар деп аруақ шақырғандағысы осы ерет. Ол жайлы екі дастан бар. Спектакльде бәйге шайқастар аса шебер қойылған. Батальды көріністерді қою үшін елордадан арнайы маман шақыртылыпты. Спектакльдің негізгі құрылымы музыкалық ритмге құрылғанда барлық шайқастық әдіс тәсілдің барлығы, сондықтан да бұл неше түрлі жарақаттар, кішігірім жағдайлар болды. Әлемдегі мысалы үлкен осыншама жер біздің бабаларымыз әрине бірінші рухтың күшімен, екінші қару-жарақ, үшінші аттың күшімен деп есептейміз да, былайшқанда. Сондықтан да қару-жарақтардың барлығын қамтамасыз еттік біз ол жерде. Қарға тамырлы қазақтың тамырын дірілдетіп алып келдік. Соны терең тұңғиыққа барып соны қиындығын бәрін жеңіп халыққа тек қана қаймағын ғана арнап отырмыз қазір. Орақты жас актер Шалқар Мүкендің алғашқы кесек образы. Актер зор жауапкершілікті сезінгенін айтады. Әр рөлдің өзінің бір қиындықтары болады. Бұл енді үлкен бабамыз батырымызды сомдау мен үшін өте бір ауыр болды. Қылышпен айналысу ол біздің оқу кезімізде ұстаздарымыз үйретеді. Бізде арнайы сахна шайқасы деген сабақ бар. Сол жерде қылышпен дайындалу, найзамен, төбелес бәрін жасау аса қиын болған жоқ. Қойылым аяқталғанда көрермен ұзақ қол соқты. Бұл ертедегі тарихты жаңаша бере білген режиссер мен театр ұжымына деген ықылас еді. Спектакль талғамы биік көрермен көңілінен шықты. Спектакль жақсы екен, өте ұнады бізге. Бүгін батыр атамыздың аруағын сыйлап келдік. Біз орақтың тұқымымыз. Балаларымыз, немерелеріміз, ата-бабаларының сондай жақсы болған, сондай қасиетті болған білсін деп, біз осы спектакльге келдік, өте риза болдық. Мына артистердің бәріне рахмет. Жігіттің жұмсағын күшін сұрамын, бітірген ісін сұра дейді. Мысалы, орақтатан балдарына, ұрпақтарына сол орақты батырдың бояның. Үлкен рахмет, аз тірлік емес. Бұл инемен құдық қазғандай тірлік. Мысалы, бүгін театральный көріністі. Ал енді атамызға шансы керек емес. Бұл ұрпаққа керек, ұрымпұтаққа керек. Театр басшылығы ел тілегін қабыл алып, орақты батырды қараша айының басында үш күн қатарынан көрерменге ұсынбақ. Рахат Рахымжанов, Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Абылай Құттықбай, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы.
Қадырменді көрермен, сенбіге айтар жаңалықтар легі. Осындай болды, дүйсенбіде амандықты салықтыға ұшайық.